Елімізде жиын терім науқаны бел ортасына жетті. Бүгінде республикада 640 мың гектар дәнді дақыл жиналса, 1 миллион 152 мың тоннадан артық астық қамбаға бастырылған. Жалпы дала еңбеккерлердің жұмысы қалай жүріп жатыр? Түсім қай өңірлерде жоғары? Бұл сұрақтарға қазір бізбен тікелей байланысқа шыққан ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі Дамир Егізбаев жауап береді. Ендеше кезек берсек, Дамир мырза, кеш жарық. Енді күзгі жиын терім көңіл көншіте ме? Жалпы соңғы директор бойынша қазіргі уақытта еліміздің барлық өңірінде мынау егін жинау науқаны басталып та кетті. Қазір бірақ енді массовы көбінесе енді әсіресе солтүстік өңірлерде, бұл енді қыркүйек айларында басталатын болады. Жалпы мына соңғы 1 тамызға келіп түскен ақпарат бойынша қазіргі уақытта 1 миллион 150 мың тоннаға жуық астық бастырылған. Оның ішінде мына орташа өнімділік гектарына 18 центрді құрап отыр. Айта кету керек, былтыр бұл көрсеткіш 10-12 центрдің арасында болатын. Сонымен қатар майлы дақылдардың жалпы түсімі 9 центрді құрап отыр. Оның ішінде 3 миллион 140 мың тоннадан кейін осы салмақта жалпы өнім жинаймыз деген жоспарымыз бар. Және де сандар бойынша айтар болса, картоп тиісінше 4 миллион 170 мың тоннаға жуық болса, көкөністе 4 миллион 380 мың тонна шамасында жинау жоспарланып отыр. Жалпы биылғы жоспарымыз бойынша жинап, оны өңделгеннен кейін жалпы астық көлемі 13 миллион тоннаны жинаймыз деп жоспарлап отырмыз. Егер де ішкі тұтыну 6-6,5 миллион тонна болатын болса, экспортқа сол шамада 6-7 миллион тоннасында сатуға жоспарымыз бар деп айтуға болады. Дамир мырза, ал қысқа азыққа қамтану жағы қалай болып жатыр? Жемшөп жеткілікті ме? Жалпы жемшөп жайында айтар болсақ, қазіргі көрсеткіш тіпті жаман емес. Егер де былтырмен салыстыратын болсақ, әрине де былтыр қуаңшылықтың әсерінен дәл осы жемге, мал азығына байланысты біраз қиыншылықтар туындағаны мәлім. Қазіргі соңғы ақпараттарға қарайтын болсақ, барлық мынау облыстардағы ауыл шаруашылығы басқармаларының директоры бойынша кем дегенде жыл осы биылғы алда келе жатқан қысты еңсеріп өту үшін жалпы жиналған жемшөп қорының тең жартысын жинап үлгерген. Әлде де жұмыс жалғасуда, барлық өңірлер қазір осы алдағы қыстан аман есен өту үшін жалпы жемшөп қорын жинауды әлде де жалғастырады деген ойдамыз. Жауабыңызға алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан елдің ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі Дамир Егізбаев болатын.